Италияда ірі сауда орталықтарының қызметкерлері жалпыұлттық ереуіл жариялады. Сөйтіп сатушылар мен кеңесшілер Рождество мерекесінде жұмыс істеуден бас тартып отыр. Наразылық шарасы ретінде олар Рим, Милан, Палермо және елдің басқа да қалаларында шеруге шықты. Бұған ірі дүкендер басшылығының биыл алғаш рет мейрам кезінде сауда орталықтарын жаппай жұмыс істейтіндігін жариялау себеп. Ал қызметкерлер болса мейрамды отбасында қарсы алуды қалайды. Екі арадағы кикілжіңді ұлттық ұжымдық еңбек келісім шарты шешуі тиіс. Бірақ ол құжаттың мерзімі 2 жыл бұрын бітіп, жаңа шарт жасалмаған. Сондықтан сауда қызметкерлері тұтынушылардан өздерін қолдауды сұрап, мереке күндері ешқандай сауда саттық жасамауға шақырды. Бұлай жалғаса бермеу тиіс, өйткені ұжымдық келісім шарт жоқ болғандықтан жұмыс берушілер еңбек уақыты, демалыс, мейрам күндері және басқа да жағдайларда қалағанын істейді. Ешқандай тәртіп, кепілдік жоқ. Біз жыл бойы жұмыс істейміз, сондықтан Рождествода демалуға құқымыз бар. Неге басқа елдерге қарағанда аз жалақы үшін жұмыс берушілердің шектен тыс қысымына көнуіміз керек? Неге біз мереке күндері жұмыс істемесек қудалауға ұшырауымыз тиіс?